Таразда Қазақстаннан еңбегері, халық жазушысы және Қырғызстаннан халық ақыны Мұхтар Шахановтың 80 жас мерейтойына арналған «Ғұмыр дария» атты ән мен жыр кеші өтті. Баласағын орталық концерт залында өткен шараға ақынның оқырмандары, қалың жұртшылықпен бірге Жамбыл облысының әкімі Нұржан Нұржігітов те қатысты. Кеш басталмас бұрын фойеде келушілерге арналып Алатау фольклорлық ансамблінің орындауында Мұхтар Шаханов әндерінен радиофон концерт ұсынылды. Қонақтар алдымен ақын шығармашылығына арналған Шоқан Уәлиханов атындағы Жамбыл облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының көрмесін тамашалады. Шара барысында алдымен үлкен экраннан Мұхтар Шаханов туралы замандастар пікірлері беріліп, қаламгердің Танагөз поэмасы желісімен сахналанған композициясы көпшілікке әдемі әсер сыйлады. Автор көпшілік оқырманмен сұхбаттасып, ой орамдарымен, парасатты пікірлерімен бөлісті. Ақынның өзі ұлттық рухқа, сезім, көңіл-күй, лирикаларына негізделген жырларын шабыттана оқып, жыр-сер қауымның қошеметіне бөленді. Автордың тыңдармандарға кеңінен танымал әндері әлеуетке шырқалып, жүректердің қылын шертті. Тағы да қайталап айтам, көңілдеріңізге керемет ырзамын, ниеттеріңізге ырзамын. Мынау шындық кейде қалың арпа ішіндегі бір бидай. Неге әділдік күресінде жұрттың көбі тымпибай? Ұлтсыздыққа, рухсыздыққа кім қарсылық көрсетпесе қырғидай, ондайлардың бүгінгі аты ырбикүл мен жырбибай. Осы орайда аймақ басшысы Нұржан Нұржігітов өзінің құттықтау сөзінде жуырда ғана Қазақстанның еңбегері атанған қайраткер ақынның шығармашылығын ел дамуына, қазақ әдебиеті мен руханиятына қосқан өлшеусіз үлесі мен еңбегін айрықша атап өтті. Бүгінгі ғұмыр дария шығармашылық кеші біз айтуымыз керек Жамбыл ауданында Шайқұрық деген елді мекенде басталған. Сол ауылдың азаматтары ұйытқы болып осы Мұхтар ағамызды шақырайық, елге шақырайық, осындай шығармашылық кеш ұйымдастырайық деген сол өзіміздің жас азаматтарға үлкен алғысымды білдіремін. Ал енді Мұхтар аға өзіңіз көріп отырсыз, бүкіл ел, бүкіл халық, бүкіл жамбылдықтар сізді қандай жақсы бір ниетпен қабылдап жатыр. Бұл сіздің ерекше талантыңыздың арқасында бүкіл қазақтың еліне, елінің мақтанышына айналдыңыз. Өз кезегінде ақында қошеметке бөлеген жамбылдықтарға ыстық ықыласын білдіріп, ақпатасын берді. Тахмина Талибжанова, Нұрлан Бектұрсын, Ернар Сатыбалда, 77 News.